12 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Құрметті оқырмандар, сіздердің назарларыңызға жаңа кітаптарға жарқын жол жобасы аясында кітапхана қорына жаңа келіп түскен айтыскер ақын Жандарбек Болғақтың алғашқы ораторлық өнерге арналған сөз менеджмент атты кітабын ұсынамын. Көп айтылған әсерсіз әңгімеден, дөп айтылған аз сөзді мәнді дерем. Айтатын сөз ататын оқ сияқты, нысанасын тауып ал. Алдыменен деп, автордың эпиграфмен бастау алған сөз менеджменті кітабы жаңа заманның сұранысына сай жарық көрген туынды. Халықтың психологиясын, ұлттық болмысын ескере отырып жазылған кітапта сөйлеу шеберлігін арттыратын бірнеше тәсіл көрсетілген. Әртүрлі мамандық өкілдері кітапта берілген тәсілдерді қолдану арқылы ойын орнықты, сөзін көркем жеткізе алатын деңгейге қадам жасайды. Сөзіңді түзе, әдетіңе айналады. Әдетің мінезіңе, мінезің тағдырыңа айналады деп Шәкәрім атамыздың сөзімен бастау алған туындыдан сөз адам тағдырына әсер ете ме? Сөздің құдіреті қандай? Қазіргі таңда сөздің мағынасына мән беріп жүрміз бе? Оны қадірлейміз бе деген сұрақтарға жауап беретін сөз менеджменті кітабы сөйлеуге дейін, сөйлеу барысы және сөйлеуден кейін деген үш бөлімнен тұрады. Ораторлық қабілетті анықтауға арналған тест. Сонымен қатар теорияны бекітуге арналған 10 түрлі тапсырма да бар. Автор кітапты аяқтамас бұрын қорытынды тесттен өтуге кеңес береді. Автор кітапта сөзді екіге бөледі. Ол тыңдалатын сөз және естілетін сөз. Кітапты оқып шыққан адам тыңдалатын сөз айтуға ұмтылуы қажет. Себебі адамға ой салатында, естен кетпейтінде сол сөз. Кітапта берілген әдістер мен техникалар білімді жастардың көпшілік алдында қысылмай сөйлеуіне септігін тигізеді. Кітапты оқып соңына жеткеніңіз шешендік өнерге басқан алғашқы қадамыңыз деп біліңіз. Кітап көпшілік оқырман қауымға арналады.